Жыл басындағы тәртіпсіздік кезінде еліміз бойынша 1630 шағын орта бизнес субъектісі қираған. Жалпы келтірілген шығын көлемі 38 миллиард теңгеден асады. Бүгінге дейін жұмысына залал келген кәсіпкерлердің 75%-ы өтемақы алып үлгерді. Бұл туралы бүгін мәжілістің жалпы отырысында премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр айтты. Кәсіпкерлерге өтемақы беру төлемдер резервінен және жеке қаражат есебінен жүзеге асырылып келеді. Сын сағатта мемлекет тарапынан кәсіпкерлерге тек ақша төленіп қана қоймай, мемлекеттік мүлікті жалға алудан босату және салықтар мен алымдарды төлеу мерзімін өзгерту сынды жеңілдіктер де көрсетілуде. Өтемақы жергілікті атқарушы органының жанындағы өңірлік комиссиялармен келтірілген залал сомасы құжаттық расталғаннан кейін жүзеге асырылады. Бұл ретте жеңілдетілген тәртіпте фискалдық деректерге сүйене отырып, кәсіпкерлер 10 миллион теңгеге дейін алады. Сондай-ақ қаңтар қасіретті кезінде бизнес субъектілерінен бөлек еліміздің 8 облысында 42 мемлекеттік мекеме зардап шекті. Ғимараттарды қайта қалпына келтіру жұмыстары қазір әр өңірде қарқынды жүргізілуде. Нұқсан келтірілген нысандардың басым бөлігі Алматыда орналасқан. Соның бірі қалалық әкімдік пен Қазақстан телерадио корпорациясының студиясы. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың сөзінше, мекемелердің жөндеу жұмыстары толығымен қазан айында аяқталады. Решить вопрос о возмещении материального ущерба. Алматыда кәсібіне келген шығынға өтемақы әлі де ала алмай жүрген азаматтар бар. Олардың саны бүгінде 50. Басты себеп ұлттық банк бекіткен механизмдердің күрделілігі. Тиісті үкімет басшыларына осы мәселені бір жақты шешуді ұсынамын.